Ой, то есть ағаш шауып кел дейсіз ба? Қай сандық ол? Сол жақта тұрған тауып ал. Қайда? Жоқ қой мына жақта, біреу жоқ қой. А, міне, таптым. Балта ма? Иә, балта алып, отын ал. Отынды жақ. Отын, отынға ағаш түсті. Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Адик. Короче, ана не түсінбей жатсаңыздар, айтып кетейін: мен жаңа жұмысқа тұрдым. Бұл жұмыста любой жұмыс береді. Жительдердің бәрі кетіп қалды уже, ол жұмыстарын атқарып кетіп қалды. Олар жительдерге, достар, игроктарға, достар, енді жительдер таңғы 5-те тұр ғой, сондықтан оларға жұмысты азанда береді, соғып 6-да. Ал олар ерте тұрады ғой, сол үшін. Ал игроктар біршама ерте тұрады. Мен, мысалы, өзім қазір сағат 1 болып жатыр. Мен өзім сағат 12:30-да келемін да, короче, бітемін. Қай уақытта бітетінін айта алмаймын, әрине. Мен, достар, не ғой, не қосып, мен, короче, 12-де шығып кетемін, сосын 1-ге дейін жетемін. Содан кейін мен содан кейін зат қыламын. Мына жақта любой жұмыс береді: құм алып, терезе жасауға, или ана шөптер жу десе, шөптер жуасың. Короче, любой бір кез келген рандомный жұмыс береді, соны істеуің керек. Бірақ бұл, достар, маған кешке дейін береді, достар, кешке дейін. Содан кейін үйге барамын да ойнаймын, достар. Короче, енді қазір мен видеоны созып отырғанша, достар, қазір стопқа қойып, кеш жұмысымды атқарып біткен кезде кездесеміз, достар. Короче, мен ана орманнан келе жатырмын. Короче, күніне бір жұмыс береді бұл жақта. Шаршап кеттім. А бағана еще топорым бұзылып қалды да, қолмен істедім ғой. Короче, осынша екі стак и андай стак істедім. Мына жақта өсіп кете салайыншы. Енді неге барайын? Енді компанияға барып, кішкентай өзі компания деп айтуға да не істемейді жұмыс үшін. Мен барып сені болды, осындарды алып келдім. Міне, екі стак дуб, дубовый, короче, дуб. Ал екі стак деревесина ма мынау? Короче, мынандай дуб. Иә, неге қойып қой? Аты қандай еді анау? Сандыққа қойып қой. Жарайды, жарайды, қойып қоямын. Ай, ай, ертең тағы да бір жұмыс береді. Шаршап кеттім, достар. Қазір бір жұмыстың өзі қазір маған әлі не істеу керек қой? Ана жақта құм алу керек та, құмдар алып, ана жаққа салып келу керек. Міне, е, айтпақшы, бағана не сынып қалды, аты еді анау топор. Иә, болыпты. Істей бер енді. Кешке, кеш батқан кезде істейсің ғой енді, адамдық істейсің ғой. Түнге дейін істеймін ба соны? Жоқ, кешке қарай кетесің ғой. А, бәсе, болды. Түс болды, таңғы таңғы түс уже. Жительдердің бәрі үйде қорылдап ұйықтап отыр ғой, азанмен ерте тұрып алып. Короче, енді осы жақта құмдарды ала берейін. Так, опа, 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 құмдарды тасып ала берейін. Короче, енді осындай жұмыс, бірақ өте қызықты, қызық емес. Короче, айлығы, достар, өте не ғой, мен ешқандай шаршап тұрған жоқ. Бағана мұрным ағып тұрды ғой. Короче, бағана басыма ағып кеткен екен ғой, соған жара салып, жара істейтін басыма. Енді шаршап тұрған жоқпын мен. Ағаш жинау деген проблема емес қой. Мен мына құмдардың бәрін істей берейін, аямай құмдардың бәрін алайық. 52 нормально. Құм, достар, не үшін керек деймін? Бұл жұмыс. Ай, айбай, айбай! Уф, мына айбай. Мен түсірмей, видео созып отырамын мен, сондай. Стопқа қоймасам, видео созылып кетеді. Сондықтан кешіріңіздер, короче. Енді видеоны қазір стопқа қойып істейтін боламыз. Уф, ё-моё, әрең дегенде мына құмдардың бәрін алдым ғой, еба, достар. Орманның, өзеннің қасында құмды әрең таптым. Орманға бізге баруға болады, өйткені орманда охранниктер жүр, короче. Міне, жинадым, қанша стак екенін білмеймін. Так, мен мына сандыққа қойып тастайын, достар, мына сандыққа. Ішіне айтпақшы же, достар, сынып қала береді ғой мынанша неден, қалай күрек сынбайды деймін да. Содан кейін қайтадан күрек алып келдім, ол кезде маған алмазныйын берді. Сөйтіп алмазныйын алдым да, вообще қатты құм, қатып қалған құм бар екен, соған тарс еткізіп сынып қала жаздады. Сөйтіп ол да бітіп қалды. Сөйтіп не істедім енді? Енді қазір күтейін ба енді сені? Қазір ана жақта шахтадан мен саған кирка беремін, сөйтіп не істейсің, короче, істеп шығасың. Все, короче, барлығын істеп болған кезде күтеміз, достар. Болды, иә, болды, аха. Жарайды, жарайды, үйге қайта бер. Иә, болды, ё-моё, достар. Даже кеш батып кетті ғой, қарасаңыздаршы, кеш, ё-моё. Қарасаңыздаршы, қандай болып жатқан. Шаршап кеттім ба ғой, ба. Еще шахтадан, достар. Бірінші ағаш табуым керек болады. Мен грядка жинайтын ешкім жоқ қой. Енді үйіме барайын, достар, шаршап кеттім, достар. Типа, жаман шаршап кеттім, достар. Үйіме барайын, YouTube хаусқа, ё-моё, міне, достар, YouTube хаус бізде. YouTube хаус осы, енді есікті ашайын. Так, есік ашық па екен айтпақшы, так. Так. Үйде біреу бар ма екен айтпақшы, есікті тоқтатайыншы. Ешкім жоқ та. Так, есікті ашайын енді. Так, кілт мен қойды, менде ғой айтпақшы. Опа, опа, опа. Болды, міне. Аштым менді. Айтпақшы, YouTube хаусқа обзор жасап жүрейін. Астында мына жерде телевизор тұр, ё-моё. Осы жерде отырасың да телевизор көре бересің ғой. Содан кейін мына телевизор көре бересің. Сөйтіп мына үстіге қарай көтерілсең, мына жақта Ернардың бөлмесі, Ернардың бөлмесіне жиһаз қойылған жоқ әлі. Короче, жиһаз содан кейін. Так, міне, достар. Міне, достар, короче, гитардың бөлмесі, міне гитардың бөлмесі. Міне өзімнің кроватымдай, міне қараңыздар. Қызыл, ой, қызыл деп тұрмын ғой, жасыл кресло. Енді мына жақта видео салады, мына жақта 3 монитор. Короче, 3 монитор, достар, короче, 3 монитор. Енді Ернардың бөлмесін көрсеттім. Достар, короче, енді менің үстіңгі этаждағы өзім бөлмемді көрсетейін, достар. Міне мынау Санжардың бөлмесі, оранжевый түсте, мына жақта оранжевый түсте. Өзім ұнататын цветі оранжевый. Міне мына жерде хромакей тұр. Хромакей дегенде мынау кресло ғой вообще. Енді мына жерде видео түсіреді. Так, не дейді? Мына браузер ашық тұр ғой. Браузер ашық тұр мынаның. Так. Болды, достар. Мынадан түсейін. Мына жақта креслодан бүйтіп отыра аласың, достар. Отырып алып дегенде видео түсіресің. Ода да 3 монитор, қараңыз, зың монитор. И мына жақта телевизор көреді. Телевизор амбалдай, короче. Енді осы жақта жатасың, ол жақта ұйықтайсың, өйстіп. Ұйықтайды, короче. Енді Менің бөлмемді көрсетейін, самый главный бөлмені көрсетейін. Самый главный деп өтірік айтамын. Міне, менің бөлмем мынандай, кілемдер жайылып тұр. Мына жақта ұйықтайсың да, ұйқың келмесе, не көресің, короче, аты, телевизор көресің. Мына жерде креслом қап қара, енді өйстіп отырып аласың да. Так, мына жерде хоп, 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 мынаның бәрін істеп отырасың, анау мынау деп. Так, мына кнопкаларын басып, басып, басып барып отырасың, короче. И мына жақта отырасың. Мына так, короче, мынаның үстіне отыра алайын қазір. Мына жақта бүйтіп аспанға қарап отырасың, короче. Мынау не, мынау? Әкел, өзі әкел, астында қойып қойды ғой. Осының ішіне бүйтіп саласың да. Так, е, мына осы жерде отырасың, короче, анау мынау істеп отырасың да, табиғатқа қарап отырасың, короче, сондай. Вагонетка тастап жіберейін. Міне, осы жақта кресло менде тоже, үш монитор, бәрінде үш монитор. Мына жақта менің, аты қандай еді, HyperX-тен келген зат қой, аты қандай еді, микрофоным. Осы жерде микрофоным тұр. И мына жерде үш монитор, қараңыздар, үш монитор. Енді осы жерде мощный, короче, компьютер деген мощный ғой, мощный. Енді осы жақта ұйықтайсың, короче. Мына жақта шкаф, міне, мына жақта ақшаларым бар. Айтпақшы, бұл сандық, достар, тек қана менің қолыммен ашылады. Еще мынау біздің үйдің документі, барлығы жазылған ішінде. Енді түн батыпты ғой, ұйқым келіп жатыр, достар. Сіздермен болған мен, Ачик. Давай, короче, давайте, короче, ұйықтайын.